Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Біраз болды эфирға шықпағалы, видео салмағалы. Бүгін сіздерге неге мен видео салуға мүмкіндік болмай жатқанын айтамын. Менің парақшамды бақылап жүрген, менің YouTube каналымды бақылап жүрген пациенттерім, оқырмандарым мені іздеп жатқан болар. Біраз уақытқа дейін видео салуға мүмкіндік болмады. Мүмкіндік болмаудың бір себебі ол мен қазір жаңа цикл оқып жатырмын, яғни УЗИ сердца, эхокардиография, жүректің ультрадыбыстық зерттеу саласы бойынша цикл жүріп жатыр менде, бір ай болады. Сол циклды оқып жатырмын. Өте қызық, өте қиындау, конечно. Сол материалдарды миға енгізу, практика жасау, оның бәрі жұмыс, сондықтан көп уақытым соған кетіп жатыр. Сонымен қатар мен консультацияларым жүріп жатыр, онлайн, офлайн консультация беріп жатырмын. Жұмысым тоқтап қалған жоқ, арасында жұмысты да жасап жатырмыз, оқуды да оқып жатырмыз. Контент түсіруге мүмкіндіктер өте аз болып жатыр, сондықтан арасында осындай видео салып қояйыншы сіздерге, менің оқырмандарым, менің пациенттерім түсінбей қалмасын деп шығып жатқан жайым бар. Әрқашанда аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Сұрақтарыңыз болса, WhatsAppқа шығыңыздар, комментарийға жазыңыздар. Мен осындамын, мен жұмыс жасап жатырмын, сондықтан мені іздеп қалмаңыздар.